Хай, достар, сендермен Жәрдемов Олжас. Достар, мен Ютубқа қайтып келдім. Иә, достар, мен Ютубқа келмегелі 6 ай болыпты, мен өте қатты сағынып қалыппын. Достар, мен осы видеоны тек қана бәріңе сәлем, мен келдім, пока деп кетпеймін. Мен өзім туралы факттерді айтып кететін боламын. Мен өзім туралы 13 факт дайындадым, соның 13-ін де бүгін айтып беретін боламын. Бірінші факт: достар, мен Ақтөбе облысы, Ойыл ауданында тұрамын. Екінші факт: Ойыл ауданында өзі 3-4 блогерлер бар, соның бірі мен. Үшінші факт: мен көбінесе эксперименттерді тексергенді өте қатты жақсы көремін, достар. Жоқ, мен шын айтамын, өте қатты жақсы көремін. Төртінші факт: достар, мен видео түсіргенді өте қатты жақсы көремін. Бесінші факт: мен сол түсірген видеомды монтаждағанды вообще жақсы көремін. Вот шын, кәдімгідей өзім ынта жігеріммен кәдімгі рахаттанып тұрып жасайтын жұмысым сол видео монтаждау. Алтыншы факт: менің әрбір үш видеомның біреуі лайфхактарды тексеру болады. Яғни келесі видеода мен лайфхактардың жұмыс жасайтындарын бір бөлек, жұмыс жасамайтындарын бір бөлек тізіп жазып, видеоға түсіретін боламын. Жетінші факт: достар, менің бір минусым бар. Көбінесе мен қазақша видео түсірсем де, влог түсірсем де, орысша сөйлеп кете беремін. Вот это поворот! Егер де менің алдағы видеоларымнан көбінесе орысша сөздерді байқап жатсаңыздар, маған дизлайк қоймаңыздаршы, өтінемін. Сегізінші факт: мен видео түсіргенде өте қатты жақсы көремін. Оған мен хоббим ретінде қараймын, соған мен кәдімгідей қуанамын. Тоғызыншы факт: достар, менің каналыма бір подписчик қосылған сайын кәдімгідей қуанамын. Астында осындай қызыл бір «подписаться» деген кнопка тұрады, соны барып басасыздар, ол серыйға айналады, қасында колокольчик тұрады. Ол колокольчиктің жанында бүйткен бір тырнақша тұру керек. Ол жоқ болса, колокольчикті де басыңыздар, әйтпесе менің жап жаңа әп әдемі лайфхак тексеретін видеомды көре алмай қаласыздар. 10-шы факт: достар, біз подписчик туралы айтқан екенбіз, ендеше лайкты да ұмытпайық. Менің видеомның астына басылған әрбір лайк мен үшін Red Bull, яғни мені қанаттандырады. 11 факт: достар, менің қазіргі мақсатым 5К подписчик. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, неге көп деп. Мен сіздерге сенемін, сіздер маған 5К жинап берсеңіздер, керемет видеолар түсіремін. Менде 5К-да әдемі идеялар жатыр, достар. Оған дейін енді түсіремін. 5К подписчик болғаннан кейін мен керемет видеолар түсіретін боламын. 12 факт: достар, мен жұмсақ ойыншықтарды өте қатты жақсы көремін. Шынымен, шын айтамын, мен өте қатты жақсы. 13 факт: достар, әр жылдың 22 мамырында менің каналымда керемет видеолар шығады, сендерге сөз беремін. Шын айтамын, 22 мамырда менің каналыма кіріп көр, сол кезде көретін боласың. Өйткені 22 мамыр мен үшін керемет, түсінген шығарсыңдар. Сендермен бірге болған мен, Олжик Жәрдемов. Сендерге көп көп рахмет, пока.